ұйқыда жатқан қазақ халқына құдайдың өзі мына зұлым қанышер биліктің шынайы кеспірін көріңдер біліңдер деп жатқан сияқты Тағыда бес бала өртенді бұл қазақ қоғамындағы үнемі бес бала өртенетін бір таңғажайып жалғаспалы оқиғаға айналды селт еткен қазақ жоқ 16 жасында қастандықпен қаза тапқан шерзаттың үйін өртеп жіберіпті бұның барлығы қазақ билігінің былығы қазақ қоғамында не үшін қылмыстар ашылмайды себебі қазақ билігі қазақ халқын жылтпай, тұқырып желкеден басып тізелетіп үнжұрғасын түсіріп намысын таптап үрей мен қорқыныш ішінде басқарып ұстап отырғысы келеді оларға кредит төлейтін 20 миллион құл керек сондықтан қазақ жеріндегі кез келген келімсек қазақтың намысын таптайды қорлайды қызын зорлайды ұл баласын кішкентай сәби қыз баласына дейін қорлайды зорлайды педофилдік жасайды бірақ сотталмайды кешірім сұрап құтылады немесе жынды деген куәлігіменен бостандықта жүреді ал қазақтың жас жігіті кез келген келімсекке қарап бір сөз айтса 5 жылға отырып шығады билік не үшін осындай қыз зорлағыш ұл зорлағыш сәби зорлағыштарды соттамайды неге қазақ халқын үрейде ұстап отыру үшін бұндайлар керек міне қазақ халқын жоқшылықта ұстайды кедейшілікте ұстайды жұмыссыздықта ұстайды жер бетінде жоқ ең ауыр кредитпен өсіммен ұстайды және қазақ қалқын осындай қоршылықта бәрінен үрейленіп қорқып бағынып тұныш отыруға мәжбүрлейді тіпті шерзат 16 жасында қыршыннан қиылғанда оның әкесін мәжбүрлеп қорқытып аяқ астынан ереуілге шықпаңдар төгіс болмасын жаман адамдар пайдаланып кетпесін деп сөйлеуге мәжбүрлейді болмаса ол кісінің бұндай сөйлеуге еш қисыны жоқ еді оян қазақ қазақ қоғамындағы бүкіл зұлымдықтың бір ғана қайнар өзі бар ол жауыз қаншер диктаторы билік